Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен Керек арнасы. Жусанның пайдасын білесіздер ме? Видео басталмай тұрып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Жусанның екі түрі болады. Кермек жусан және боз жусан. Кермек жусанның қайнатпасы сәл қышқылдау болады. Оны гүлдемей тұрып жинап, көлеңке жерде кептіріп алу керек. Ол өкпе мен өңеш, сондай-ақ асқазанның қатерлі ісігіне ем болады. Жусанды дәріханадан да алуға болады. Бірінші күні 25 грамм жусанды 200 мг суға қайнатып, бір мезгіл ішкен дұрыс. Екінші күні 50 грамм жусанды қайнатып, екі мезгіл ішу керек деп жазады. Осылай күн ара мөлшерін көбейтіп, 300 мг-ға жеткенде таңертең 100, түсте 100, кешке 100 мг ішкен дұрыс. Мөлшерін одан асыруға болмайды. Таңертең тұнбаны ішерден бұрын жұмыртқаға бал араластырып, ішіп жіберсе әсер жақсы болады. Боз жусан. Жусанды гүлдемей тұрып жинап, кептіріп ұнтақтайды. Содан ұнтақты жарты шай қасықпен күніне 5-6 реттен кейін ішу керек. Осылайша бір аптадан кейін күніне 3 ретке дейін азайтуға болады. Болмаса боз жусанды гүлдемей тұрып жинап, оны сығып, сөлін жинайды. Сұйықтықты мүмкіндік болса балға қосып, күніне 3 рет ас алдында ішу керек. Бірақ бұл емді қолданар алдында науқас кісі дәрігермен кеңесуі дұрыс болады.